Шоқтанып жүрген көгімде шолпаным бар ғой менің де. Жолдассыз, доссыз тегінде өткізген өмір өмір ме? Рақатқа бола 5 күнгі, ренжітіп қойма ешкімді. Өмірді қалай сыйласаң, өлімді сондай жат көрме. Өмір дегенің бір күндік сәуле екен ғой. Қасиетін сезем деп ана тілдің, қауырсыны қалмады қанатымның. Бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз-ақ бақытты боп жүргенің. Адамдардың жаны менен жүрегін ойлайтын ем, бір кісідей білемін. Ажырата алмай шуағы мен түнегін, танығанға мәз болыппын іреңін. Тұрады көкірегіме күйік толып, жүремін кейде жанып, кейде тоңып. Күні бойы мазам кетіп қиналамын, көрінсем біреулерге биік болып. Тағдырыма несіне өкпелейін, мойын бұрмай келіп ем көпке дейін. О өмір, ұстатпаған уың бар ма, әкел, әкел, оны да жеп көрейін. Қарасаңдаршы, қаншама достан айырылдық, біріміз нағыз, біріміз жалған қайғырдық. Тазалайықшы, ынтымақ деген айдынды қалыпқа түспей тұрғанымызда маймылдық. Өлгеннен сұра дер едім тірі жандарға, өмір дегеннің не екенін. Жасасаң қайыр, қарыз деп айтпа, жарқыным, қарыз ғып берсең, қажет те емес алтының. Не жыны бар, бақыт мені көргенде, кетеді үркіп, енді жете бергенде. Сабыр, сабыр, ей достым, ашуланба, 4 тентегін құтыңды қашырғанға, бұл өмірде баладан асыл бар ма? Сабыр, сабыр, ей достым, ашуланба. Шыдай түс, шыда тағы, шыдамдыны мұны өмір ұнатады. Үміттің құлан иек құла таңы, әйтеуір бір атады, бір атады. Шыдай түс, тағы шыда, тау құлатқан тасқынның ағысына, кір жуытпай кіршіксіз намысыңа, қарысуға болады, алысуға. Өмір, өмір, болмайды түңілуге, мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып, қақың бар жүгіруге. Пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні, тыясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Сезімге кіру үшін жылдар керек, сенімнен шығу бір-ақ сәт. Күндерім қайда, күндерім, кетті екен қайда білмедім. Жоғалған жастық шағымды қайтарып берер кім менің? Қыран, ол өте биікте самғайды. Мына күнәлі топыраққа қонғысы да келеді, қонғысы да келмейді. Егер тартылыс заңы болмаса, сол аспанда қала берер ме еді? Адамдардың жаман екенін, жақсы екенін ажыратушы мен емеспін. Өйткені өзім де солардың бірімін. Ақырын жүрсең, сорың сені қуып жетеді. Жылдам жүрсең, сен сорыңды қуып жетесің.